Немере бағасыз ба, Назгүл апа? Мен немере қаласам бағам, қаласам бақпай. Ол қалай сонда? Мен свободный птицамын. Мен анау кемпірлер сияқты бүкшеңдеп күні-түні ойбай бала бағып отырмын, Құдайға барамаймын, тойға барамаймын, бүгін келінімсің, мен де бала қарап отырмын дейтін ен емеспін мен. Не деп айтасыз сонда? Мен жылап жатса да қарағым келмесе қарамаймын. Ал керек пе? Қарағым келсе қараймын. Мен сондай енемін. Немере айтады ғой, баладан да тәтті болады дейді. Сонда тәтті, тәттісіне. Сіз немерелерің бәрі жақсы көреді мен аға же деп. Бірақ мен ол күні-түні бүкшеңдеп немере қарай алмаймын. Ұйқым келсе комнатама кіріп кетемін де ұйықтаймын. Бір жаққа кеткім келсе киінемін де кетемін. Анау жылап атса да жүрегіңіз бір елжіремейді. Басқа қарайтындар табылады үйде, кете береді. Мен келінім, біреу менің келіндерімнің ізі қисық десін, мен сол адам көзін ойып аламын. Неге менің келінімнің ізі қисық деп айтасың деп. Мен любой келініме, любой немереме, любой перзентім үшін жерді қазам. Біледі олар. Олар үшін любой жерде тұрып берем. Любой вопроста тұрып берем. Өмірлік, бытовой. Ондай жерде мама десе болды мен. Болды, заманауи. Мықты-мықты. Бірақ мен бүкіреңдеп үй жинап, немере қарап, памперс алмастырып жүрмеймін. Сен крупный вопростарды шешесің. Анау мынау ұсақ түйекпен айналыспайын дейсің ғой. Енді сол немере бағып отырып та крупный вопростарды шешуге болады. Мен айтар едім.